Назарларыңызға бүгінгі арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. 14 сәуір күні мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев елімізге ресми сапармен келген Бахрейн королі Хамад бен Иса Аль-Халифамен кездесті. Шағын құрамдағы кездесу барысында сауда экономика, қаржы инвестиция, көлік коммуникация және ауыл шаруашылығы салаларындағы екіжақты ынтымақтастықты жандандыру мәселелері талқыланды. Кездесу кезінде мемлекет басшылары екі елдің әртүрлі өңірлік және халықаралық ұйымдар арасындағы өзара іс-қимылына көңіл бөліп, халықаралық күн тәртібінің өзекті мәселелері жөнінде де пікір алмасты. Мен 1997 жылы Бахрейнге сапарым барысында сіздің әкеңіз Иса ибн Салман Әл-Халифамен жемісті келіссөздер өткіздім. Сіздің өңірде де, біздің өңірде де түрлі өзгерістер болып жатыр. Сауда экономикалық ынтымақтастықтың маңызды мәселелерін талқылау және бірлескен бизнес форум өткізу біздің қарым-қатынастарымызға оң әсер ететініне сенімдімін, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Қазагро маркетинг акционерлік қоғамының негізінде көктемгі егіс жұмыстарын несиелеу мәселелеріне арналған ақпараттық желі жұмыс істеуде. Кол орталыққа хабарласып, көктемгі егісті жүргізуге қатысты отандық ғалымдардың ұсыныс-кеңестерін білуге мүмкіндік қарастырылған. Кез келген шаруа 8800-080-7080 тегін нөміріне қоңырау шалып, Қазагро холдингісінің еншілес компаниялары, аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамы мен азық-түлік келісімшарт корпорациясы акционерлік қоғамы арқылы көктемгі егіске несие алу шарттарымен танысып, Қазагро қаржы акционерлік қоғамы арқылы дақылдар дегуге арналған техниканы лизингке алу ережелерінен хабардар бола алады. Кол орталық операторлары әрбір несиелеу бағдарламасының ерекшеліктерін түсіндіріп, ыңғайлы қаржылық құрал жөнінде кеңес беруі желінің бірден бір артықшылығы болып табылады. Сонымен қатар хабарласушылар көктемгі егіске қажетті материалдық техникалық ресурстарда тұқым, агрохимия, техника мен құрал жабдықтар, жанар жағармай сатушы компаниялар жөнінде де ақпарат ала алады. Биньюз Кизет. Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің қолына электронды білезік тағу жоспарлануда. Бұл туралы ардагерлер орталық кеңесінің төрағасы Өмірзақ Озғанбаев мәлімдеді. Бүгінде ардагерлердің денсаулығы нашар. Жедел жәрдем шақыру үшін кейде телефон тұтқасына қол жетпей қалуы да мүмкін. Сақтанғанды Құдай сақтайтындығын еске алып, біз жаңа жоба әзірледік. Ардагерлердің қолына электронды білезік тағуды ұсынып отырмыз. Құрылғыдағы пернені басып қалғанда жедел жәрдемнің орталық қызметіне бірден хабар келіп түседі. Ол арқылы ардагердің аты-жөні, мекен-жайы сынды ақпараттар беріледі, дейді Өмірзақ Озғанбаев. Бүгінге осы баспасөзден алыстамаңыздар.